Аниматор деген кім? Олар қайдан келді? Қашан пайда болды? Ең мықты аниматор кім? Слайд-шоулар деген не? Осы сұрақтар сізді мазаласа, бүгін соларға жауап береміз. Сәлем YouTube, сіздермен Нуранет. Достар, бұл видео сіздер күткен талқылаудың екінші бөлімі. Өткен бөлімге барлығы 35 лайк жинап тастапсыздар. Әрине көп рахмет. Бүгінгі тақырып аниматорлар жайлы. Біз жайлы, өзіміз жайлы. Бұл видео негізі баяғыда шығу керек еді, бірақ оның дұрыс сәті түспеді. Достар, негізі аниматор деп күніне 1000 кадр салатын адамдарды айтады. Ал бізді слайд-шоу десе де болады. Жоқ, одан аниматор жақсы. Достар, мен алғаш 2019 жылы көктемде Мирби деген аниматорды қараған едім. Әрине, Наруто жайлы видеосын маған қатты ұнады. Және 3 ай каникул бойы 100-ге жуық аниматорды қарап, тәжірибе жинадым. Ал міне аниматор болу осылай пайда болды. Достар, қазіргі ең атақты аниматор ол ағылшындық The Advance Out. Мен оның жанкүйерімін. Әрине, ол өзінің қызықты оқиғаларымен және керемет анимациясымен ерекшеленеді. Ал орыстарда үздік аниматорлар Добряк, Закатун, Мирби, Федор Комикс. Мен бұдан бөлек 50 аниматорды білемін. Орыстарда ағылшындардан қалыспайды, бірақ менің ойымша ағылшындар көп анимация жасауға тырысады. Мысалы, Домикс. Аниматорлар 2009 жылдан бастап ағылшындарда туындады. Әрине, мұнда YouTube жанры бәрінің көзіне ерекше білінді. Ал 2012-2013 жылдары оны орыстар әкелді, яғни Федор Комикс. Міне енді аниматорлардың арғы атасы білінді. Ол қазақстандық аниматорлар басқа елдерден гөрі аз. 5 аниматор бар. Мен танитын. Мүмкін мен білмейтін тағы біреулер бар шығар. Мүмкін ол сіз шығарсыз. Әрине, әбден мүмкін. Достар, аниматордың жұмысы оңай емес әрине. Қанша сағат бойы сурет салу, әрине ол біз үшін үйреншікті жағдай. Және менің ойымша YouTube бұны жақсы бағалайды деп ойлаймын. Көпшілік аниматорлар арнайы графикалық планшетпен салады. Ал мен болсам телефонда салатын аниматормын. Достар, менің сүйікті аниматорым Джош Мирби Найс Media Loser. Ол аниматорлар маған шын шабыт береді. Ал достар, әлемдегі алғашқы қыз аниматор ол Сайфер Дэн. Өте қызығарна. Ал достар, менің подписчигім 1793-ке жеткен кезде... Достар, қазақ аниматорларын қолдағандарыңыз үшін рахмет. Қалам, Нёрфик, Кич, Әнияс арналарында қолдап кетіңіздер. Әрине, себебі біз аниматорлар бір отбасымыз. Ал бүгінгі видеоның түйіні аниматорлар YouTube'тағы ең ерекше әрі көп еңбек жасайтын жандар. Сондықтан оларға үлкен қолдау қажет. Достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Видеоны лайк басыңыздар, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Айтпақшы достар, біздің фан-арттарымыз келді. Алғашқы фан-артымыз Біржан Амангелді атты баладан келіпті. Көп алғыс білдіремін саған, Біржан. Күнделікті саған салып жүрсің. 3-ші фан-арттың құттықтаймын. Мен де құттықтасаңыздар болады. Ал екінші фан-артымыз әрине Ержан Досмағұлов деген баладан келіпті. Көп рахмет саған, Ержан. Ержан, көп рахмет. Әрине, достар, ол маған керемет сурет жіберді. Әрине, көп алғыс білдіремін. Достар, менің енді ВК тобыма және Инстаграм парақшама жазылсаңыздар болады. Әрине, сілтемеде жоқ болады. Сіздер айтасыздар көбінесе. Достар, менің бүгін микрофонның дауысы ұнамаса, дизлайк басыңыздар. Достар, кешіріңіздер бұндай дыбысқа, себебі менде бір ақаулар болды. Және де менің дыбысым басқаша естіліп тұр. Және де видеоны лайк басыңыздар. Ал видеомыз аяқталды. Bye, go!